Тыңдарманын жинап жас музыканттарға арнаған өнер кеңістігінде жеке кешін өткізді. Күннің суығына қарамастан фанаттардың көптігінен ине шаншар жер болмады. Алайда жанды дауыс пен ерекше атмосфераны тоғыстырған концертті жоғары деңгейде өткізу Ерікке оңайға соқпапты. Кішкене қиындау екен, өзің жүргізіп, өзің өлең айтып, бүкіл нәрсе өз қолыңда, өз бүкіл назар сенде болғаннан кейін кішкене жан жаққа бүйтіп алаңдап қалады екенсің, ән айтам ба немесе сөйлеймін ба деген сияқты ондайға үйренбегенбіз ғой, сондықтан енді лайф үйрену керек деп ойлаймын, опыт деп ойлаймын. Жастар арасында өз аудиториясын тапқан Кайл Рухқа бүгінде продюсерлер тоқтаусыз қызығушылық танытып отырса керек. Десе де әндеріне өзі авторлық етіп жүрген музыкант продюсерсіз жұмыс істеуге ниетті. Продюсерлерден түседі иә әрине, бірақ қалай айтсам екен, уже бүкіл нәрсені өзім білгеннен кейін қажет емес сияқты. Ал Кайлдың бүгінде негізі табыс көзі әріптестеріне ән жазу. Оның айтуынша кішігірім концерттер мен түсірілімдер болмаса стримингтік сервистер ақылы қаржыға кенелу мүмкін емес. Пайда табыс көзі бізде ондай қатты емес, өйткені бізде дистрибьюция әлі күнге дейін дұрыс жұмыс істемейді. Шынымды айтсам, қаржыға тіреліп қалған ештеңе жоқ. Достары бар, бауырлары бар, өнерге қызығатын, өнерді жақсы көретін шынайы адамдар бар. Сол адамдардың көмегімен бір заттар жасауда. Осылайша Кайл Рух өнердегі әріптестерінің көмегімен енді жеке бейнебаян жарыққа шығармақ. Ал музыканттың 10 тректен тұратын альбомы бір айдың ішінде тыңдарманға ұсынылмақ.